Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымның дерегінше дельта атты үнді штамы әлемнің 90-нан астам елінде анықталып отыр. Елордада жүргізілген скринингтік тексеруде коронавирустың соған ұқсас түрі анықталған. Оның нақты үнді штамы екеніне көз жеткізу үшін әлі де зерттеу жүргізілуде. Біз осы тақырыпқа орай денсаулық сақтау министрлігі инфекциялық және паразитарлы ауруларды эпидемиологиялық бақылау бөлім басшысының міндетін атқарушы Ақмарал Сансызбайқызын сұхбатқа шақырды. Қайырлы таң. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Енді бірден осы мәселеге тоқталып өтейік. Кеше елордада дельта, яғни үнді штамына ұқсас коронавирустың бір түрі анықталды деп деген ақпарат шығып, дабыл қағып жатыр, эпидемиологиялық жағдайды дәл қазір ұшықтырмас үшін түрлі іс-шаралар қабылданады деп жатыр. Осыған бір тоқталып өтейікші. Я мынау біздің соңғы мониторингтің нәтижесінде кеше ғана апталық көрсеткіштің 43%-ға қала бойынша өскенін байқадық. Негізі сәуір айы мен мамыр айын бойы бізде сырқаттанушылық деңгейі төмендеген болатын. Алайда осы айдың 10-11-нен бастап, яғни өсуін байқадық. Осыған байланысты біздің департамент науқастардың жаңағы оң сынамасын ZPCR скринингке жібердік. Сол скринингтің алдын ала жаңа келген ақпарат бойынша 56%-ында дельта немесе үндістандық штамм дейді, соған жаңағы тән мутация, ықтимал мутациясы анықталған. Ал 39%-ында британдық штамның түрі. Бұл әлі толық ақпарат келмегендіктен, яғни вероятность дейді ғой, вероятна мутация, яғни ықтималдық тән мутация анықталды ғой. Жағдайды, яғни әрі қарай зерттеулер жүргізіліп жатыр. Полногеномное исследование деп айталады бізде медицина тілінде. Ол жаңағы зерттеулер, тексерулер әлі жалғасуда. Бұл үнді штамының негізгі ерекшелігі... Белгілері ерекшелігіне тоқталып өтейікші? Ерекшелігі ең алдымен оның жаңағы жасырын кезеңі дейді, инкубациялық кезеңі, яғни қысқа 7 күнге дейін. Егер біз былтыр пандемия басталғалы бері 14 күн яғни инкубациялық кезеңді орташа есеппен солай есептеп іс-шараларды осы уақытқа байланысты жүргізетінбіз. Енді бұл инкубациялық жасырын кезеңінің қысқаруында, яғни шараларды бірден жедел қолға алып жүргізуді талап етеді. Екіншісі, бұл екінші ерекшелік контагиозности, яғни жұқтыру қасиеті өте жоғары, және адамнан адамға берілу қасиеті жоғары. Алғашқы белгілер қандай? Алғашқы белгілері бұл осы коронавирустық инфекцияның жаңа классикалық симптомдары, сол жаңағы температура көтерілу, интоксикациялық белгілер, жөтел, түшкіру, жаңағы катаральды симптомдар дейміз. Сонымен қатар ерекшелік бұда жаңағы асқазан ішек жолдарының бұзылуы, көбінесе ауру сезімі, жаңағы диарея дейді, іш өту сияқты симптомдар. Тромб түзілу қаупі де өте жоғары, сол себептен де жаңағы есту қабілетінің нашарлауы төмендеуі мүмкін. Жаңағы гангренаның пайда болуы сияқты жаңағы асқынулардың. Және бұл үнді штамының бір ерекшелігі жаңағы науқастардың ауруханаға түсу жаңағы ықтималдылығын жоғарылатады. Енді қазіргі уақытта елордада коронавирус жұқтыру көрсеткішінің көтерілуі бір аптада 40%-ға көтерілді деп отырмыз ғой. Бұның себебі неде? Осы себебіне тоқталып өтеміз бе? Бір аптада енді 40%-ға өсу деген қаншама ай болды? Бір айдан асты, бір жарым айдан асты елорда қызыл аймақта. Яғни біз елорда бізде 10-шы наурыздан бастап. 10-шы наурыздан бастап. Наурыздан бастап. Оның ең басты себептеріне тоқтала кетсем, мынау соңғы жаз айы басталғалы, күн жылынғалы бері халықтың жаңағы осы шектеу шараларын сақтау белсенділігінің төмендегенін де байқауға болады. Оны өздеріңіз де көріп отырсыздар. Яғни бетперде тағу қазір екінің бірі бетпердесіз жүр көшеде, шоғырланып жиналу, сонымен қатар мынау нысандардың
карантин шараларын бұзу, онымен қатар науқастармен, онымен қатынаста болған адамдардың үй карантин бұзу жаңа фактілер көбейіп кетті. Біз оны қазір мынау ашық проектісі арқылы, жобасы арқылы сол нысандардың жаңағы беріп жатқан есептерінен көруге болады. Сонымен қатар осы ашық жобасы басталғалы, күн жылынғалы деп айтуға да болады. Науқастардың өзімен қатынаста болған адамдарды расыру фактілері де, оның жұмыс орнын жасыру сияқты. Яғни осының барлығы жиналып-жиналып, халық арасында инфекцияның таралуына, тіркелуіне, оның әрі, одан әрі таралуына ықпал етті деуге болады. Осы бір жасыру фактілері егер де анықталып жатса, қандай да бір жауапкершілікке тартыла ма, жауапқа тартыла ма? Қазір әкімшілік жауапқа тартылу бізде үй карантинін бұзу бойынша жүзеге асырылып жатыр. Тартылған азаматтар бар ма, тұрғындар бар ма? Тартылу жұмыстары қабылданған жаңа бұйрық бойынша осы айдағы алғашқы фактілер бізге жаңағы жоғарғы органнан келіп түседі, жаңағы аты жөндері. Сол бойынша алдын ала ескерту жаңағы қаулы беріліп, бұл процесс бізде енді басталды қалада. Негізі осы үнді штаммымен жай коронавирусқа қарағанда дельта штаммын жұқтырған науқас өте ауыр инфекцияны ауыр өткізеді, ауырат деп жатады. Бұл қаншалықты рас? Бізде қазіргі байқалып жатқаны қалада осы соңғы күндері бізде жаңағы төсек орынның загруженность дейді ғой, ол 40%-дан төменге дейін түскен болатын. Осы мынау кеше көтерілгелі бері байқағанымыз, госпитализация ауруханаға түскендердің пайызы жоғарылап, қазіргі таңда бізде ауруханалардың жүктемесі 51%-ға дейін жоғарылады. Яғни бұл жанама түрде науқастардың жағдайының орташа немесе ауыр екендігін көрсетеді. Яғни олар науқастарға стационарлық ем қажеттілігін. Дәл қазіргі уақытта инфекциялық осы ауруханалардың қанша аурухана жұмыс істеп тұр? 8 аурухана, жұқпалы аурухана, 2000-ға жуық төсек орындары бар. 2000-ға жуық. Соның қазіргі таңда жүктемелігі 50%-ды құрап отыр. 50%-ды құрап отыр. Бірақ бізде жаңағы қор дейді ғой, дайындалған өзіміздің ауруханаларымыз бар, дайын. Яғни қажет болған жағдайда инфекциялық жаңағы төсек орындарын жұмысын бастауға дайын. Шынымен де бұл анықталған штам, шынымен де дельта штамы ма, яғни үндістандық штам ба, жоқ ба, осының жауабын қашан шығатын болады? Қашан белгілі болады? Жаңа айттым, жаңа полногеномный дейді ғой, толық жаңа тексеру жүргізілгеннен кейін. Бірақ алдағы уақытта шығып қалуы мүмкін, иә? Иә, алдағы уақытта. Енді қазіргі уақытта осы үнді штамын, яғни жалпы эпидталаптарды күшейту мақсатында нақты қандай іс-шаралар қабылданып жатыр елорда бойынша? Елорда бойынша бізде қалада қаулы бар. Жаңағы соңғы қаулымыз бізде 17-ші, номер 17-ші. Сол бойынша нысандардың жаңағы жұмыс уақыттарын шектелуі, үй ошақтарында жаңағы эпидемия қарсы шараларды жүргізу, былтырдан бері жүргізіп келе жатқан жұмыстар. Енді осы жағдайды ескере отырып, қазір қаладағы шектеу және карантин шараларын күшейту туралы қаулының жобасы дайындалып жатыр. Ол кеше өткен ведомствоаралық комиссияда көтерілген барлық мәселелер, ұсыныстардың барлығы біздің қаулыда ескерілетін болады. Енді вакцинацияға келетін болсақ, халықтың белсенділігі қалай? Халықтың белсенділігі апрель-сәуір айында бізде өте жоғары болды. Одан кейінгі мамыр айында төмендеді, 2-сеге дейін төмендеді деуге болады. Халықтың қарқындылығы, яғни вакцинацияға қазіргі таңда күніне 1500-2000-ға жуық адамдар екпе алуды. Бұл жаңағы сәуір айымен салыстырғанда 70-80%-ға аз.
Енді қандай шаралар қабылданып жатсыр осы тұрғыда? Бұл тұрғыда жаңағы ең алдымен бізде түсіндіру жұмыстары. Яғни әлі күнге дейін екпенің тиімділігіне сенбейтін жаңағы халық топтары өте көп. Телефонмен звондаса, телефонмен, теледидарда осы мақала жариялау, біздің өзіміздің сайттарымызда жаңағы әртүрлі видеороликтер, мақалалар жариялап түсіндіру жұмыстары. Бізде мынау эпидемиологиялық тексеру дейді ғой, әрбір жағдай тіркелген жағдайда жұмыс орындағы басшылықпен сол қай жерде тіркеледі, сол жердегі ұйымдармен жүргіземіз, шақырамыз. Мынау емханаларда жаңағы өзінің территориясындағы барлық ұйымдарға жаңа выездная бригада дейді, солар барып шақырып, яғни белсенді түрде. Ақмарал ханым, көп рахмет. Тұшымыз жауаптарыңызға, ақпаратыңызға берген құрметті көрермен сақтансын сақтайды дейді. Сондықтан әлеуметтік ара қашықтықты міндетті түрде сақтап, әр уақытта бетперделеріңізді киіп, оны 2 сағат сайын ауыстырып жүріңіздер. Екпе алыңыздар. Екпе алыңыздар.